бердібек соқпақбаев әдемі өмір туралы аңыз егін қол орақпен шалғымен орылады бірлі жарым лабагрика жұмыс істейді комбайн жоқ орылған аңыздан біз масақ тереміз. әрқайсымыздың қолымызда ат торба секілді бір бір дорба сол толған кезде қырманға кеп төгеміз қырмандағы астық толықпен аттың тұяғымен басылады күрекпен ұшырылып тазаланады қазіргідей әлеп жәлеп тұрған механизация ол кезде біздің өлкеде дүниеге келмеген масақ теру ол азап жұмыс белің жазылмайды бір талдап терген масақ өндірмейді кішкене дорбаның өзі оңайлықпен толмайды Жалғаулана бастасаң жүнісбай дейді. жөндеп тұр дейді жүнісбай өзі шаршау білмейді кей күні масақ теруге келеді ол бірге болса шаршағанымыз білінбейді уақыт көңілді өтеді демалып отырған кезде сағатбай неше алуан қызғылықты әңгімелер айтып береді сағатбай көп оқушы еді қолынан кітап қағаз түспейді сәл демалыс болса сағатбайды қоршап аламыз әңгіме айтып беруін өтінеміз текестің суы мен тоғайынан өзге түк көрмей ауыл арасының өсек аяңынан басқа түк естімей көр бала болып өскен біздің көзімізді кең дүниеге тұңғыш ашқан адам осы сағатбай маңайымызды қоршаған надандықтың қара түнек тұманын сағат әңгімелері дауыл болып ысырып ар жағынан бізге ұшы қиырсыз кең өмір жарық сәуле көрсеткен дей болады менің адырыс әкемнің де дүние турасында өз ұғым білімі бар ол маған кейде кешкастың соңынан көңілденіп ерігіп отырып әңгіме айтып беретін жер стол беті тәрізді төрт бұршты жалпақ нәрсе оны мүйізімен көк көтеріп тұрады аспан көк жұлдыз ай күн бәрі құдайдың жаратқаны өлген адам о дүниеге барады тозақ бейіш дейтіндер болады тағы да сол сияқты сағатбай бұның бәрін басқаша айтады жер шар секілді домалақ әкемнің айтқандары мен сағатбайдың айтқандары менің басымның ішінде таласқа түседі жер домалақ деген сөз ақылыма сыймайды жер домалақ болса біз құлап кетпей қалай жүреміз өзен көлдер қалайша төгіліп кетпейді жер айналса анау тау айналып неге ана жаққа келмейді біздің басымыз неге айналмайды қандай қиын мәселе болса да сағатбай біздің ұғымымызға лайықтап түсіндіре біледі шұбалануға жол қалдырмайды сайып келгенде әкемнің айтқандарынан сағатбайдың айтқандары беделді болып шығады саясат мәселесінде сағатбай әдемі ертегіде етіп айтушы еді 17-ші жылғы революция патшаның тақтан құлауы болашақ коммунизм заманы туралы сағатбай майын тамызып айтады ленин кім қазақпа па дейміз соншама жақын болып жүрегіміздің түбіне орнап алған адамды қандас бауырлас етіп бір жола өзімізге қосып алмақшымыз біздің аңқау сұрағымызға сағатбай мырс етіп күледі күлген кезде мейірбан көкшіл көздері одан бетер жадырап жып жылы болып кетеді лениннің ұлты орыс дейді сағатбай бірақ ол барлық ұлтты бірдей көрген орыс қазақ деп бөлмеген ұлттардың татулығы теңдігі үшін күрескен қазақтарды ленин білген бе білген дейді сағатбай қазақтың отырықшылануы ауыл мектептер ашылуы осының бәрі бәрі де ленин бастап кеткен іс айтады ленинді капланның қалай айтқанын біз аса күйзеліспен тыңдаймыз ертегілерде неше алуан жауыздық істеп жүретін мыстан кемпірлер болады ғой каплан біздің көзімізге сол мыстан кемпірдің нақ өзі боп елестейді сосын ұстап алғаннан кейін капланды не істеді атты ма капланды атпағанын тек айдауға жібергенін айтады сағатбай жоқ біз бұған риза емеспіз ату керек еді капланды ату аз басын төмен қаратып азапта біліп қою керек еді кескілеп қина өлтірсе сол лайық болар еді мен қиялыммен мыстан кемпір каплан жасап алам шашы жалбыраған албастының нақ өзі ленинді атқан сенсің ғой олай болса тарт жазанды. қиялымдағы капланға менің көрсетпеген азабым қалмайды ұрамын атамын асамын отқа саламын енді аз социализм орнайды дейді сағатбай колхозда жақсы жақсы үйлер салынады киім тамақ көп болады социализмнен кейін коммунизм орнайды нағыз рахат өмір міне сол тамақ та киім де дүние мүліктің бәрі де тегін болады Түкенде сатушы болмай ма болмайды менің көзіме есігі айқара ашық тұрған сатушы жоқ дүкен елестейді жұрт шұбап кіріп жатыр керек деген нәрселерін құшақ -құша алып жатыр жоқшылықтан көз ашпай келе жатқан мен байғысқа коммунизм өте мөте ұнайды орнаса тезірек орнаса екен деп арман коммунизм орнаған күні төкенге бірінші боп барар едім бастан аяқ түгел жаңа кейімдер алмақшымын қалта қалтамды толтыра кәмпит сатып аламын еркімше тойып жеймін ешкім алма жеме деп айтпайды өйткені коммунизм өзім қатты қызығатын жамбосының аяғындағы быжыр табан бар емес пе бәлем түстің бе қолға деймін де біреуін таңдап киіп алам және бірнеше парын үйге әкеп абдыраға салып қоямын бұрын қолыма түспей ыза қылғаны үшін енді күн сайын жаңасын киіп шығатын болам коммунизмнің рахатын осылай көрмекшімін достар арнамызға тіркеліп лайк басып пікір қалдырып әдеби арнаның дамуына үлес қоса отыруларыңызды сұраймын баршаңызға алла разы болсын келесі кездескенше сау болыңыздар